Қытайдың оңтүстік батысын су басып, 3000-нан астам тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді. Су тасқынан Сычуан провинциясының Чунсин қаласы қатты зардап шеккен. Мұнда табиғи апат салдарынан 30-дан астам баспана қирап, жарамсыз болып қалды. Сондай аталған аймақта судың кесірінен көлік қозғалысы тоқтады. Халық діттеген жеріне жету үшін қайықпен жүзуге мәжбүр. Метеорологтардың мәлімдеуінше, Сычуан провинциясына соңғы 2 күн ішінде 1 апталық мөлшердегі жауын-шашын жауған. Ал жергілікті тұрғындар мұндай су тасқынын бұрын соңды көрмегендерін айтуда.